әдебиеттегі құрбандық дегеніміз ең алдымен адамға ең қымбат дүние уақыт болатын болса, сен уақытыңның бәрін соған жібересің. Кейде денсаулықта құрбан етеді кейбір адамдар. Мынау дүниедегі ең ауыр дүние мына энергия дейді, қуат адам. Адамның қуат күшін ой еңбегі қаттылық жібереді. Мына бір үлкен бір азаматтың мында бір сөзі бар. Үлкен қызмет істеп отырғанда сұраған екен, мына мемуар жазбайсыз ба енді, мына жасыңызда керіп қалды дегенде. Сонда ол айтқан екен, мен екі бет қағаз жазғанша екі метр жер қазғаным жақсы деп. Осыдан ақ белгілі болады, біз немен құрбан етіп отырғанымыз. Мен өз басым не денсаулығымды, немесе уақытымды тым-тым осы құрбан қылдым деп айта алмаймын, өйткені ондай мен еңбек бере алғам жоқ. Көңіл қошым болған кезде жаздым, көңіл қошым болмаған кезде, шабытым болмаған кезде өзімді қинағанда емеспін. Мысалы, прозаға әрбірсі шын мәнінде қинау керек ақ адамды. Бірақ еш уақыт өзімді қинаңыз. Бір кездер болды, бір сәттерінде ол уақыт шығарған дүниедір. Кітабың мынау тақырыпты жоспарға ілініп кетеді. Сол уақытта үлгірмей жатқан кезде бір қиналған бір екі шақ кезім болды. Қалған уақытта тек өз еркіммен жазған адам. Сондықтан да осы уақытқа дейін жазғаным менің бар жоғы бір аударманы бәрін қосқанда 3-4 ақ том болады. А менің Тұрсын Жұртбаев достарымның бар жазған 15-20 томға жетіп қалатын шығар. Сондықтан да мен өзімді бір нәрсе құрбан етін деп айта алмаймын. Әдебиеттің ортасында жүр деген болады. Әдебиеттің ортасында әдебиетшінің өзі де жүреді. Әдебиет сүйетін оқырман да жүреді. Ал енді жазып тұрып, алғашқы біраз дүние жазады, одан кейін жазбай әдебиеттің ортасында сол беделімен, инерциясымен жүре береді. Баяғыда мына Оралхан ағамыз айтады ғой, ең алдымен мына орбитаға шығып алуда. Мына космостық кемелер орбитаға шыққанша қиналады. Одан кейін өзінің орбитасына шығып алған өзінің инерциясымен айналып жүре береді дейді ғой. Сол сияқты біздің талай жазушылар өзінің орбитасына шығып алса да, шыға алмай жатса да, әйтеуір сол бұрынғы екпін айналып жүре береді. Мен кезінде мына өзім бір жақсы көретінім Дидар Амантайға хат жазғам, ашық хат. Сонда айтқам, бірақ Дидардың өзіне емес, Дидардың маңайында жүргендерге айттым. Біреуді аспандату үшін біреулерді жоққа шығарады. Әйтпесе біздің кешегі күнгі 50-60 жылғы әдебиет тұтаста жоққа шығарды деген. Оның ішінде егер Бейімбет кетіп қалатын болса, онда немене болады? Бір шұғаның белгісінің өзі сол заманда жазылған. Қаншама соңынан әдеби шығармалар дертіп шығарды. Мынау Қалиханның қоңыр күзетшісі, мынау Жайсабек Молдағайыптың алғаш повестері, сол сияқты мына қазіргі ең мықты деген 70-80 асып кеткен қаламгерлерімізге Бейімбеттің бір шығасының өзі үлкен әсері болған. Қазір бізде әдебиет жоқ, жастар әдебиеті жоқ дейді. Бос сөз. Әсіресе мынау соңғы 6-7-10 шақты жылдың көлемінде мынау көктемгі мына көк шалғында қаптап қаулап өсіп келе жатыр. Оны көре білуіміз керек. Көре білу үшін адамыз оқуымыз керек. Өте ғажап. Ал соны мен мысалы кім өсір деп айтар едім. Өсірген уақыт. Өнер деген бір қасиетті дүние ғой, бұл сөз өнер деген. Ар жағында лекіп келіп тұрған дүние, бір құдірет бара жатқанда сен жаз деп тұрған. Соны жазбауға мүмкіндігің болмайды ғой. Баяғыда қолында қалам ұстап кез келген адам жаза бергісі келетін, ондайлар қалды. Қазір шын мәнінде таланттар жазғысы келеді. Ішке сыймаған дүниесі сыртқа шығарғысы келеді. Көрдіңіз бе? Гонорардың қызығын бізді шет жақсын ғана көріп қалдық. Біздің ағаларымыз өте жақсы көрді қызығын гонорардың. Мысалы, әлі есімде бір пьеса жазған драматург ол кезде 3000 сом алады ғой. 3000 сом дегеніміз қазіргі 4-5 мың доллардың шамасы шығар. Қазір ондай түсіңізге де кірмейді. Жалпы мына қоғам идеологиясы өмір сүрсе, ол анархия. Мен сізге тағы бір қызық айтайын. Совет үкіметін, кеңес үкіметін 73 жыл ұстап отырған қару жарақ емес, идеологиясы болады ғой. А қазір сіз кімге табынасыз? Айтыңызшы. Кімді пір тұтасыз? Бізде қоғамның, ұлттың қасиеті сенің ұстайтын анау бағдаршамдай бір тұлғаң болу керек. Біз кешегі күні Абылай ханды жоққа шығардық. Абылай хан деген ол орта жүзінде, кіші жүзінде хан емес. Бір жүз емделетін адам емес. Ол жалпы қазаққа ортақ. Біз соны жоққа шығарсақ, біз ең үлкен тұлғамыздан айырылып отырамыз. Сонда не ұттық? Ішкіге досындайдан. 80-90 жылдары уақыттың қайтып өткенін білмеген екен. Қазір қарап отырып, бағанадан бері мен бір жағын саған қызығып отырмын. Жасым 50-ден баяғыда асып кетті, 60-қа жақындап қалдық. Сол екі ортада күндіз кешке жүгіріп жүресің шаруалармен. Уақыт деген сол, мен қазір уақытты жеткізілмеймін ештемеге. А уақыттың жетегімен жүрмесең, балалық қаласың деп айтпаймын, бірақ елеусіз қаласың. Бәрі жағынан.